Қарағанды облысындағы су тасқыны салдарынан зардап шеккендерге қол ұшын созған жанашыр отандастарымыздың қатары артуда. Осы аптада Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері табиғат апатының азабын тартқандарға көмек көрсетті. Қарағандыда туып өскен Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Әнуар Осин қиналған жерлестеріне 1 миллион теңге қаржы аударды. Аз уақыт аралығында өзге мәдени орталықтарда осынша көлемде қаржы жинаған. Табиғаттың тосын мінезінен су астында қалған ауылдарға азық-түлік, киім-кешек сияқты гуманитарлық көмек көрсеткендер қатарында шек жоқ. Венгерским этнокультурным объединением подготовлены к отправке промышленные насосы. Венгер этномәдени орталығы көмек ретінде өндірістік су сорғыш берді. Алдынған орталығы 200 аяқ киім жіберді. Республикалық аймақтық мәдени бірлестіктер қажетті материалдық ресурсты жинап, есеп шотқа аударуға дайын отыр. Астанада кафелердің бірі су тасқынынан зардап шеккендерге жылу жинайтын орталық қайналды. Оның иесі түрік этномәдени орталығының төрағасы Әскер Пиреев. Отандастарымыз қиналып жатқанда, көңіл көтергеніміз орынсыз деген ойда ол, әлеуметтік желілер арқылы халықты көмек қолын созуға үндеген. Бірақ күнде мыңнан астам азамат бастамаға үн қатып, қолынан келгенше қолдау көрсеткен. Кеше бір жас үлкен орыс әжеге отыр. Бала менде еш нәрсе жоқ, ана дачадан жинаған қияр мен малинасына жасаған бір банка қияр, одан кейін бір банкіде жаңа малинаның вареньесін алып келген екен. Соның екі жасындағы бала кішкене бұлай алып, қалтасынан шығарып, алақанының ішінен үш кәмпитін қойып отыр ана жаққа. Мынандай қоғаммен, осындай мықты қоғаммен біздің Қазақстанға, Қазақстанның келешегі бізді өте қуантырып отыр. Кейін пейіл халықтың жинап берген азық-түлік киім-кешегі түгелдей Қарағандыға жөнелтілді. Ондағы жергілікті билік пен еріктілер заттарды табиғи апат салдарынан зардап шеккен ауыл халқына бөліп береді. Қарағанды облысына мына нысаннан гуманитарлық көмек тиелген екі бірдей жүк көлігі жөнелтілді. Тіпті заттарды су басып қалған ауылдарға жеткізетін көлікті тегін берген жомарт жандар табылды. Әлі де қол ұшын созуға дайын азаматтар Астана қаласындағы жедел желіге 41-38-41 нөміріне қоңырау шалуларына болады. Представляю, как это оказаться. Обал болды. Су астында қалған ауыл халқы бірақ сәтте дымсыз қалды емес пе? Чисто по-человечески. Не по своей вине. Бұл жерде адамдардың кінәсі жоқ екендігін жақсы түсінеміз. Кез келген жан осындай жағдайға тап болуы мүмкін. Сондықтан қолымыздан келгенше көмектесуге тырысуымыз қажет. Қайғылы жағдай халықты жұмылдырды. Тек мына нысанға қарағандылықтарға көмек қолын созуға мыңдаған жан келді. Қайырымдылық акциясына Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева да қолдау көрсетті. Одақтық республикадан қаншама адам біздің Қазақстанға келіп қоныстанды. Жетімдер, жесірлер, соның барлығын біздің қазақ халқы қабылдаған. Өзі аш отырса да сол бір үзім нанды бөліп жеген. Ал енді қазір мынандай бейбітшілік заманда осындай табиғаттың оқыс осындай жағдайлар болып жатқан кезде мен ойлаймын, міне бүгін біздің халық өзінің қандай халық екенін, қандай бауырмал екенін көрсетіп жатыр. Өзімізде әртістер қолымыздан келсе, міндетті түрде ол жаққа барып, қол ұшымызды беріп, концерт беріп, халықта кішкене мына рухани жағын қолдасақ деген ойым бар. Жәрдемге зәру жандарға қолдау көрсетейік деген Әскер Пиреевтің бастамасына Астана қаласындағы барлық этномәдени орталықтары үн қатты. Оның айтуынша, өзгеге көмек қолын созу этнос өкілдерінің қанына біткен қасиет. Кезінде тура осындай емес, бұдан да жаман қиын жағдайдың кезінде әртүрлі этностың өкілдерін қазақ жері, қазақ халқы өзі қабылдап, сондай үлкен-үлкен үлестерін қосып, ол кезде қазақтың өзінде де қиын жағдай болды ғой. Осындай қиын заманда, осындай қиын кезеңде бір болып, бір іс атқару болады екен, біздің халқымыз өте мықты екен. Табиғи апат салдарынан зардап шеккендерге қолдау көрсету Астана қаласындағы Корей этномәдени орталығы өкілдерінің жиналысында күн тәртібіндегі басты мәселе болды. Олар су астында қалған ауыл халқына бірнеше мүшек ұн, күріш және ұзақ сақталатын өзге де азық-түлік түрлерін жөнелтуді жөн санапты. Если я на 20 тысяч куплю муки и риса, это получится в принципе много. Это получится, я думаю, 100 килограмм муки получится и 50 килограмм риса. Корей этномәдени орталығында өткен жиналысқа арқау болған екінші мәселе жалғызбасты қарияларға қолдау көрсету. Бұл түйткілдің түйін тарқатумен ақсақалдар кеңесі айналысады. Этномәдени бірлестіктің Қазақстандағы барлық бөлімшесінде аталған мәселе өзекті. 170 жан Найындан қариялар қоғамының қамқорлығына алынған.
Мы собираем. Біз жалғыз басты қариялардың қараусыз қалуына жол бермейміз. Тағдырдың жазуымен жалғыз күн кешіп жатқан қарттардың бізде тізімі бар. Әрдайым азық түлігімізді алып барып, оларға қолымыздан келгенше көмек көрсетеміз. Корей халқы үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету дәстүрін ұрпақтан ұрпаққа мирас етуде. Жалғыз басты қарияларға ақсақалдар кеңесімен қатар жастар қанаты да қолдау көрсетіп отырады. Көмекке зәру жандардың бірі 89 жастағы зейнеткер Мария Цой. Кейуананың күйеуі қайтыс болған. Ал қызы церебралды сал ауруына шалдыққан баласын анасына тастап шетел асып кеткен. Мария Ивановнаның немересі бүгінде 28 жаста. Ол да қамқорлыққа зәру. Көріп отырсыздар ғой, немерем сал ауруына шалдыққандықтан жүре алмайды. Қызым сырқат баланы маған тастап Бельгияға кетіп қалды. Қазір бұл баланы көтеруге менің шамам қалмады. Василиса Югайдың әрбір күні тығыз жұмыс кестесінен тұрады. Ол Корей этномәдени орталығына қарасты жастар қанатының көшбасшысы. Студент қыз қарияларға көмектесуге де, қатарластармен араласуға да, би үйірмесіне қатысуға да уақыт табады. Мен бала күнінен Корей этномәдени орталығы тарапынан ұйымдастырылған барлық шараларға атсалысып келемін. Жан-жарым жандарға қол ұшын созу біздің міндетіміз деп ойлаймын. Жұмыс барысында өзге мәдени бірлестік өкілдерімен де араласып тұрамыз. Маған өз жұмысым ұнайды. Жастар қанатының өкілдері корей тілін жексенбілік мектепте тегін оқып үйренеді. Бұған қоса этномәдени орталықта корей ұлттық аспаптар және ұлттық би үйірмесі бар. Жастардың ата дәстүрді ұмытпауына ақсақалдар алқасы да атсалысып отырады. Жастарға 37 жылы Қазақстанға қалай келгендігімізді, қазақ халқымызды қалай қарсы алғандығын жиі айтып отырамыз. Сол қиын кезеңде қалай аман қалып, осы қасиетті жерде қалай тамыр жайғандығымызды кейінгі ұрпақ естен шығармауы керек. Қазақстан халқы ассамблеясы жылы ауқымды шаралар қолға алынды. Менің Қазақстаным қайырымдылық пойызын ұйымдастырып, 20 қайырымды іс акциясын өткізуде Қазақстан халқы ассамблеясы белсенділік танытып отыр. Шара аясында балабақшалар ашылып, спорттық кешендер бой көтерді. Көптеген отбасылар баспаналы болды. Тек Жамбыл облысында 184 елді мекен тұрғындарына 500 миллиард теңгенің көмегі көрсетілген. Людям не так было важно. Адамдар өзгелердің қамқорлық танытқанын, жандарын жегідей жеген мәселелердің шешілгенін қалайды. Біз барлық түйткілдің түйінін тарқата алмасақ та, қолымыздан келгенше қолдау көрсеттік. Мұндай жағдайда қазақстандықтар бірігіп, бір бүтінге айналуымыз тиіс. Осы аптада Қазақстан халқы ассамблеясының атқарған жұмыстары жайында мыңдаған шетелдіктер білді. Қазақстан туы мен Қазақстан халқы ассамблеясының жалауы жер шарының солтүстік нүктесінде желбіреді. Бұл миссияны Қазақстан географиялық қоғам атқарған. Солтүстік полюске 11 наурызда бағытталған экспедиция құрамында 8 адам бар. Олар Норвегияға, одан кейін Шпицберген аралы мен Борнео базасына барған. Бір күнде шаңғымен 25 шақырымды бағындырады. Мишка куда-то полез. Сильно глубоко. Вот видите, где у нас проходят санки. Внизу океан. 4 километра длина, глубина. То есть. Мы несли с собой миссию, цель. Жер шарының солтүстік нүктесіне Қазақстан туы мен Қазақстан халқы ассамблеясының жалауын тігуіміздің басты мақсаты елімізді әлемге таныту. Біз алдымызға қойылған міндетті қысқа уақытта орындадық. Экспедиция мүшелері шетелдіктерге биыл елімізде Қазақстан халқының 550 жылдығы, ұлы жеңістің 70 жылдығы, Қазақстан Республикасы Конституциясының 20 жылдығы тойланатындығы жайында әңгімелеп берген. Сонымен қатар Норвеж халқының шығу тегін зерттейді. Изучение этногенеза коренных. Біз Осло қаласындағы Фрам мұражайында жергілікті халықпен және Норвегияда тұратын отандастарымызбен кездесу өткіздік. Экспедициямыздың басты мақсаты Норвегия ғалымдарының бастамасымен ондағы халқының этногенестік тегін зерттеу еді. Норвеж халқы сақтардан тараған деген болжам бар. 20 егіз эстафетасының символы саналатын тайғазан 21 сәуірде Астанаға жеткізіліп, бейбітшілік және келісім сарайына орнатылады. Ал 23 сәуірде Қазақстан халқы ассамблеясының 22 сессиясының қатысушылары еліміздің түкпір-түкпірінде жасалған егіз істерімен танысуға мүмкіндік алады.